Қайырлы күн, достар! Енді міне кезекті университетіміздің мақтанышы түлегі Нұргүл Ескенқызы Бертілеуовамен жалғастырмақпыз. Қайырлы күн, Нұргүл Ескенқызы, сізді көргеніңіз үшін жүректен қуаныштымыз. Енді міне өзіміздің жоспар бойынша сізге де келіп жеттік. Ең бірінші сізге сұрағымыз, өзіңізді толық таныстырып өтсеңіз, университетіміздің қай жыл аралығындағы студентсіз және қазіргі таңда атқаратын қызметіңіз. Қайырлы күн, сіздермен де кездескеніме қуаныштымын. Өзім оқыған, өзім білім алған, өзіме өмірлік кәдімгі азық болатын білім берген жоғарғы оқу орны, бұл Батыс өңірдегі ең бір белді оқу орындарының бірі Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университетінің ыстық сәлемін алып келген екенсіздер. Әрине, сіздерді көргеніме мен де қуаныштымын. Менің аты жөнім Бертілеуова Нұргүл Ескенқызы. Қазіргі таңда Ақтөбе облысының білім басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарамын. Мен Жұбанов атындағы өңірлік мемлекеттік университеттің 1994-98 жылдар аралығындағы қазақ филологиясы факультетін оқыдым. Осы жылдар аралығындағы университеттің түлегі боламын. Енді жалпы 94-ші жыл бұл тәуелсіздік, Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алғаннан кейінгі, 3 жылдан кейінгі екен. Бұл ол кездері бұл Жұбанов университетінде өзі қазақ филологиясы факультеті 89-ші жылы ашылған. Яғни мен ол оқу орнына түскен кезде осы Жұбановтың филология факультетінің алғашқы түлектері бітіріп, оқу орнын алғаш еңбек жолын бастаған жылдар екен. Сондықтан біз олар оқу орнын бітірген кезде олардың орнын басып, қазақ филологиясына түскен арманшыл жастар болдық. Рахмет, керемет естеліктеріңізге. Енді өзіңіздің осы студент және мен деп алайық тақырыбымызды. Студент Нұргүл мен қазіргі Нұргүлді салыстырсаңыз және студент кездегі өзіңіздің қызықты естеліктеріңізбен, топтастарыңызбен болған қызықты оқиғалар болса? Жалпы студенттік кез, кез келген адамның бір өміріндегі ең ұмытылмас сәттер деп айтуға болады. Өйткені бұл кезде барлық сол өзімнің тобында бірге оқыған, осы қазақ филологиясы факультетінде оқыған студенттердің барлығы да бұл жүректері алып ұшып, сол жаңа мектепті бітіріп келіп, осы өмірден бір-бір орнымызды табамыз, осы оқу орнынан білім алып, ары қарай өмірімізді жалғастырамыз деп келген былай айтқанда жанып тұрған жастар жиналған орын болды. Оның ішінде қазақ филологиясына түскен жастардың барлығы да бір-бір бойында өнері бар. Жастар деп айтуға болады, бірі өлең жазса, бірі жаңағы басқа да әйтеуір әртүрлі бойында өнері бар жастардың барлығы бір топқа жиналдық деп айтуға болады. Ол кездері бір енді өміріміздегі ең бір ұмытылмас сәттер осы студент кездер деп айтуға болады. Біздің ұстаздарымыз осы оқу орнындағы Әлия Жолдасқалиқызы, Алмат Шамұлы Пангереев, Абат Шамұлы Пангереев, Ғайша Ниязова, Жанна Тетолова, Ақмыншақ Тілеуова сияқты ұстаздардан білім алдық. Енді біздің ол кезде енді әрбір қазірде де бар, енді әрбір топтың өзінің кураторлары болады. Әлия Жолдасқалиқызы біз екі топқа бөлініп оқыдық. Сол бірінші топтың жаңағы кураторы болды. Енді ол кездерде енді ұмытылмас сәттер өте көп. Әсіресе мына ең бірінші осы оқу орнына түскен кезде, сол түскен жылымызда күздің мезгілінде болу керек, қателеспесем, Құдайберген Жұбановтың мерейтойы өтті. Сол мерейтойдың кезінде мерейтойды тойлап үлкен осы қателеспесем теміржол басқармасының несінде болу керек, жаңағы акт залы дейді ғой, сол мәжіліс залында үлкен бір мерейтойға арналған шара өтті. Сол шарада
біздің топтың студенттерінің бір өте жақсы жаңа өнерге бейім студенттердің барлығын жинап алып, Әлия Жолдасқалиқызы енді ол университеттің ең алғашқы түлегі. Ол кісі сол Сәкен Сейфуллиннің «Аққудың айырылуы» поэмасын осы сахналық қойылым етіп қойған болатын. Бұл осы не сондай керемет өтті, мерейтойдан бұрын осы қойылымның қойылуы, жалпы оған дайындық сәттері ерекше есімізде қалыпты. Өте әсерлі кеш болды, өте әсерлі сондай қойылым болды. Сол жерде өзіміздің ұстазымыздың бойындағы бір керемет ерекше қабілетті, оның өте жақсы алғашқы клиптердің ішіндегі бізге үнемі жаңа сабақ берген ұстаздарымыз сондай тамсанып айтып отыратын, қандай бірінші түлектер ең бірінші қазақ филологиясы ашылғанда сол ең бірінші түскен түлектердің барлығы шетінен сондай керемет жаңағы білім алуға деген ынталары керемет сондай жанып тұрған жастар болды деп, солардың қатарында жаңағы болған Әлия Жолдасқалиқызы да сол университетте қалып бізге сабақ берді. Сол тек қана үздік студент, үздік маман ғана емес, сонымен бірге ол кісінің сол жерде сондай ұйымдастырушылық қабілетінің де керемет екендігіне көзіміз анық жетті. Біздің әрі қарай сол жалпы осы оқуға деген, білім алуға деген қызығушылығымыздың барлығы бір жаңа әлі сарауыз балапан дейміз ғой, біз әлі жаңа студенттік өмірге жаңа бір бас қойып, ден қойып келе жатқан жастарды ең бір білімге деген құштарлығын арттырған кеш осы болды деп айта аламын. Сонымен бірге жалпы Әли апайдың халық ауыз әдебиетіне сабақ берді. Халық ауыз әдебиетін енді біздің курстың студенттерінің ішінде халық ауыз әдебиетін барлығы беске бөліп кетті деп айта аламын. Апайдың қойған талабы жалпы өзі ғана біліп қоймайды, студенттерінің алдында отырған шәкірттерінің барлығының да кәдімгі керемет сол не дейді ғой, әбден жеріне жетіп біліп кетуін не істейтін адам болды, ұстаз болды сондай. Өйткені есімде бар, енді әрбір алдындағы шәкіртінің несінің барлығын біледі деп айта аламын, тек қана ол Әлия Жолдасқалиқызына қатысты айтып жатырған. Мысалы, мен халық ауыз әдебиетінен билетімді алып, ең бірінші емтихан, енді ең бірінші алғашқы емтиханымызды тапсырдық. Сондай енді алғашқы емтихан деген қалай ол деген, сондай бір жүйем алып ішіп күні түні дайындалған еңбегімнің барлығын енді қалай да көрсеткім келеді ғой. Барынша енді жаңағы өзіңнің толқынысыңды білдірмей отырып айтып беруге тырыстық. Ертең кейін басқа нелер кірген кезде, студенттер кірген кезде апайдың бір сөзі есімде қалып қойыпты. Халық ауыз әдебиетін бұлай бұл деңгейде білуге болмайды. Егер қалай білуді білгің келсе, өйткені бұл әдебиеттің бастауы ғой енді халық ауыз әдебиеті деген, Нұргүлден сұра, Нұргүлден біл деп. Сол мысалы мүмкін апай оны сол жерде жай риза болып айтқан болар, бірақ бізге қаншама ол қанат бітірді. Сол сөздің өзі мысалы әрі қарай оқуға деген құлшынысымызды қандай арттырды. Сонымен бірге тағы бір есте қалғаны студенттік кезде Несібелі Құрманова деген неміз болды, тіл біліміне кіріспе пәнінен берді. Апай сондай бір Несібелі апай өзі де жанып тұр, және басқа студенттерінің арасынан сондай бір оты бар нелерді, студенттерді үнемі жастарды іздеп отыратын. Екілен үздік бітірген студенттердің барлығын жинап, мына тіл білімінің барлық қырсын сол үйретіп, әрі қарай соны алып кететін мына қазақ тілінің барлық иірімдерінің барлығын сіздерге үйрету жөн, ертең әрі қарай оны кейінгі ұрпаққа жеткізетін сіздер боласыздар, сіздердің жүктеріңіз ауыр деп, тіпті тек қана не емес, тіл білімі ғана емес, сонымен бірге жалпы жүріс тұрыс мәдениеті, өзіңді қалай ұстау керек, қалай ертең азамат болып осы оқу орнын бітірген кезде қазақ тілі пәнінің мұғалімі
дегенде көз алдында жалпы ол бір ішкі білімімен қатар, мына алған білімімен қатар сыртқы мәдениеті келісіп тұрған адам болу керек. Сіздерге қарап қазақ тіліне, қазақтың әдебиетіне деген көзқарас қалыптасады. Сіздердің пәндеріңізге деген сүйіспеншілік, сіздердің мына сыртқы тұлғаларыңызға қарап қалыптасады деп сондай не талап қоя білген мұғалім болды. Сондықтан осы сияқты барлық адам ретінде қалыптасудың, маман ретінде, адам ретінде қалыптасудың барлық сатыларын осы оқу орнынан алдым деп айтуға болады. Рахмет. Шынымен де керемет талантты студент болғаныңыз өзіңіздің істеріңізді айтып жатыр. Енді осы студент кезде немесе жас кезде адам баласы нені бағалау керек деп есептейсіз? Уақытты бағалау керек. Өйткені жастық шақ өтпейтін секілді. Өтпейтін секілді ол кезде алып ұшқан көбірек білімнен гөрі көбірек жаңағы сауық сайранға, басқалай да әртүрлі бос нәрсеге көбірек көңіл бөлгісі келеді. Жас болғаннан кейін енді ол жастықтың өзінің амбициясы болады, өзінің жастық шаққа тән мінез құлық болады деген сияқты. Сондықтан ол кезде бір жастық шақ өтпейтін секілді. Барынша қазақ айтады, өзі жас келсе іске деп жатады. Жастық кездегі барлық күш жігердің барлығын мен айтар едім, барлық күш жігер, ынтаның барлығын, жастық энергияның барлығын білім алуға жұмсау керек. Жақсы, рахмет. Енді осы жас студенттерге, жас жұбанышшыларға өзіңіздің тілегіңізді білдірсеңіз. Жалпы жастық шақ, оның ішінде жаңа айттым, ол қайтып айналып келмейтін сәт. Мысалы, біз осы оқу орнына түскен кезде барлығымызда бір жүрегімізде от жанып тұрған сондай бір керемет жастар болып неге келдік, жоғары оқу орнына келдік, Жұбанов. Ол кезде бір үлкен мақтаныш болатын, Жұбанов атындағы мына Ақтөбе өңіріндегі, Ақтөбе жалпы батыс өңірдегі Жұбановтың атын иеленген керемет оқу орны ретінде, оның ішінде қазақтан шыққан тұңғыш тіл маманы ретінде Жұбановтың сол кезде ең алғаш Жұбановтың бір нелері, дүниелері, зерттеулерінің барлығы алғаш зерттеліп, ақтаңдақтардан бәрінен арылып, сол кезде жаңа ден қойып отырған кез болып есеп, Құдайберген Жұбановтың ол жерде бар ғой, артынан қиып алып тастарсың, мен айтып тастаймын, сол керек емес болатын болса иә. Құдайберген Жұбановтың ұлы Есет Жұбановтың сол кезде оқу орнында сабақ беріп, біз ол кісіден білім алу несіне, мәртебесіне ие болдық. Міне осы кезде біз керемет бір мақтаныш болатын, ұстаздарымыздың өзі бізге білім берген ұстаздарымыздың өздері бізге айтатын, Есет Жұбановтай ұлы тұлғадан білім алып жүргендеріңізге жаңағы мақтаныңдар, соны бағалай біліңдер деп. Сондықтан мен қазір айтар едім, қазір қандай да бір жетістікке қол жеткізбейін. Мысалы ол жетістіктерім енді мақтанғанда емес, жалпы кейінгі сіздер сияқты жастарға үлгі болсын деп. Мысалы ең алғашқы осы оқу орнын бітіргеннен кейін алғашқы еңбек жолымды Ақтөбе қаласында 32-ші мектеп гимназияда бастадым. Ұстаз ретінде бастағанда ең алғаш Қазақстан Республикасының ол кезде жыл мұғалімі дейді, Қазақстан республикалық байқауының жеңімпазы атанды. Бұл ұстаз ретіндегі жетістігім, жеткен жетістігім. Одан кейін мемлекеттік қызмет 2007 жылдан бері, қазір 14 жыл мемлекеттік қызметтемін. Ал мемлекеттік қызметке келгеннен кейін Қазақстан Республикасының үздік мемлекеттік қызметкері 2017 байқауында жеңімпаз болып, сол кездегі ел президенті, қазір елбасы, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен арнайы кездесу бақыты да бұйырды. Бұл алған одан кейін де, мысалы қазіргі таңда облыстағы мемлекеттік білім саясатын жүргізетін облыстық білім басқармасының басшысының орынбасары лауазымына дейін көтерілдім. Бұл жеткен жетістіктерімнің барлығы да мен өзім білім алған, өзім білімнәріме сусындаған
Жұбанов атындағы өңірлік университетінің бірден бір еңбегі. Ол жердегі мен білім алған ұстаздардың, мен сол кездегі жаңағы осы білемес ол оқу орнында мен екі бірдей диплом иегері атандым, бір емес, бірнеше екі рет. Сондықтан да бұл әрбір адам тақыр жерге шөп шықпайды дейді, әрбір адам өзінің, яғни іргетасы дейді ғой, қаланған іргетасы мықты болса үйде қаламай. Сол сияқты дұрыс білім алу, дұрыс білімнің іргетасы мен оқыған Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік университетінде қаламын деп айта аламын. Сондықтан қандай да бір жетістікке жетпеймін, оның барлығы өзім оқыған оқу орнын, өзім білім алған ұстаздарымның еңбегі. Сондықтан да мен қазір биылғы жыл бұл ерекше Қазақстан үшін, біздің еліміз үшін ерекше жыл. Өйткені биылғы жыл Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл. Осы 30 жылда біз ел болып еңсемізді тіктедік. 30 жылда қаншама қол жеткізілген, 30 жылда мына орда ұзатын жас дейді ғой, бұл деген жүректің орда ұзатын жасы. Осы кезде 30 жылдың ішінде қаншама қол жеткізілген жетістіктер бар. Оның ішінде білім саласында да. Ал Құдайберген Жұбанов атындағы мемлекеттік университеті 30 жылдың ішінде қаншама осы өңірдегі біздің өңірдің экономикасын дамытатын, өңірдегі барлық еңбек нарығына қажетті мамандарды даярлап, қаншама шәкірттермен мақтана алатындай дәрежеге жетті оқу орын. Бұл 30 жылда Жұбанов атындағы өңірлік университеттің жаңағы елдің ертеңін қалыптастырып жатырған қазіргі азаматтар, қаншама азаматтар осы оқу орнын бітірді. Сондықтан да мен қазіргі білім алып жатырған, біз тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында білім алдық, тәуелсіздік алған алғашқы жылдарда. Ал қазіргі білім алып жатырған жастар бізден екі есе бақытты. Өйткені қазір әлем таныған, жаңағы кез келген елмен еңсесі тең тұрған, терезесі тең тұрған мемлекеттегі білім алып жатыр жастар. Қазір жастар үшін, қазіргі жастар үшін барлық жағдай бар. Шетелде оқисың ба, болашақпен жаңа білім аласың ба, не болмаса осы Жұбанов атындағы өңірлік университетте оқып жүріп басқа үлкен жаңағы танымал университеттерден барып тәжірибе алмасып келесің бе. Барлық білім алсаң барлық жетістік, барлық жағдайдың барлығы бар. Сондықтан да тек сол мүмкіндіктің барлығын осыдан шығармай оқу орнында жүрген қазіргі жастардың барлығы осы мүмкіндіктердің барлығын пайдалана алып білімнің, тек алған білімді елдің ертеңіне пайдалануға бар күштеріңізді сал деген келеді. Рахмет, Нұргүл Ескенқызы. Шынымен де сіз секілді болсам екен дейтін бір сондай бір жақсы кісі екеніңіз көрініп тұр. Көпке үлгі болар, біз секілді Жұбановтың жастарына үлгі болар кісі екеніңіз шынымен де көрінеді. Жүзіңізден қарапайымдылық екеніңіз шын мәнінде көрініп тұр. Бізге сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет айтамыз. Еңбегіңізге жеміс, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ал достар, бүгінгі біздің сұхбатымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.